Ассаламуалейкум, құрметті көрермен, Қостанай телеарнасының эфирінде бірінші студия хабары және оның жүргізушісі Айдын Шайкенов. Облыс көлемінде мемлекеттік қызметке орналасу мақсатында үміткерлер кадрлық резервке іріктелуде. Осы орайда іске асып жатқан іс-шаралар жайында алдағы 30 минут барысында білетін боламыз. Студиямыздың қонағы Бақытгүл Оспанова, Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігі облыстық департаментінің мемлекеттік қызмет басқармасының бас маманы. Бақытгүл ханым, студиямызға қош келдіңіз. Қош келдік. Жоғарыда айтып кеттік, кадрлық резервке іріктеу деп. Осы ретте Бақытгүл ботабаева, айта кетіңізші, кадрлық резерв дегеніміз не? Ол қалай жүзеге асады? Оның мақсат қандай мақсаттарды көздейді дегендей? Иә, жалпы жастар кадр резервін құру бұл мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың алғашқы идеяларының бірі болатын. Сондықтан ол жалпы оның негізгі мақсаты жаңағы мемлекеттік аппаратқа талантты жастарды тарту. Яғни сол талантты жастар арқасында мемлекеттік, енді өзіңіз білесіз ғой, адами ресурс, яғни ең басты құралдарын бірі бір жетістікке жету үшін. Міне осы талантты жастарға жол ашу, мемлекеттік қызмет аясында өзін табу деген сияқты, я кәсібін табу, және бір өздерінің бір армандағы бір жобалары болса, я осы мемлекеттік аппаратта, мемлекеттік басқаруда сол өздерінің армандарын, жобаларын іске асыру мүмкіндігі беріледі. Тың идеяларға толды жастар ғой. Иә, дұрыс айтасыз. Бұл іріктеу ағымдағы жылдың 1 наурызынан бастап еліміздің барлық облыстарында республикалық деңгейдегі қалалар мен Астанада өз бастамасын бастады. Енді жобаның негізгі мақсаты жас басқарушылардың пулын қалыптастыру, яғни осы жастарды мемлекеттік өнерлерді дамытуға тарту. Мемлекеттік қызметке креативті жастар тарту. Өңірлік резервтің басты мақсаты. Жалпы осы іріктеуді кім жүзеге асырады? Мемлекеттік қызмет істері департаменті немесе арнайы құрылған комиссия бар ма? Жалпы комиссия құрылған ба осы іріктеуден өткізу үшін? Әрине, іріктеу, резервке іріктеу Қостанай облысы әкімінің өкімімен құрылған Қостанай облысы кадр комиссиясы жүргізілетін болады. Бұның құрамына жаңағы облыс әкімінің өзі және жаңағы мәслихат төрағасы, тексеру комиссияның төрағасы және департамент басшысы осы құрамда қалыптастырылған, осы кісілер іріктеуді ұйымдастырады. Іріктеуге қатысу үшін үміткерлерге қандай талап шарттар қояды? Жалпы талаптары жаңа айтып отыр ғой, жастар деп, талантты жастар деп, яғни 35 жасқа аспаған, 35 жастан аспаған, жоғары білімді, еңбек өтілі жалпы еңбек өтілі 3 жыл Қазақстан Республикасының азаматы болу керек. Құжаттарды қалай тапсырады? Мысалы үшін онлайн немесе офлайн форматта қалай іске асады? Жалпы іріктеудің өзі бірнеше процесі бар. Сол бірінші кезең, яғни құжаттарды қабылдау, бұл 31 наурыз аралығында жүреді. Бізде onr.pkrezerv.gov.kz порталы бар. Сол порталы арқылы жаңағы құжаттарын жинап, толтырып тіркеледі. Бірыңғай платформа, иә? Бірыңғай платформа. Бұл жерде айтып отыр, іріктеудің негізгі жаңағы құжаттар топтамасы бар. Бұл жаңағы біріншіден Қазақстан Республикасы жеке куәлігін көшірмесе, немесе паспорт көшірмесе, білімі туралы құжат, немесе сол біліміне қосымшалар. Және егер дипломы шетелдік болса, міндетті түрде оны нострификация болу керек. Келесі құжат бұл жаңағы еңбек өтілін растайтын құжат. Сосын жаңағы соңғы жұмыс орнынан тізімі, жаңағы қайда жұмыс істеді, қайда туды деген сияқты өзінің жаңағы тізімі керек. Осы айтқанда послужной список дейді, және жаңағы түсті фотосурет. Міне осы құжаттарды жинап, кандидат жеке кабинетте барлық құжаттарын тіркегеннен кейін, яғни ол кандидат осыдан кейін өнермен және саланы таңдайды, қай бағытта өзі жүретін. Бір аймақта
және бір салалық, бір аймақты, және бір саланы ғана таңдауға мүмкіндік бар. Тіркелгеннен кейін, яғни сала мен аймақты өндірді таңдағаннан кейін, жаңағы оны өзгерту мүмкіндігі жоқ тіркелген өткеннен кейін. Құжаттар ұсынылғаннан кейін үміткерлерге верификациялар туралы хабарлама беріледі. Міне осы хабарламада алғаннан кейін әрі қарай өзі жеке кабинетінде жаңағы тестілеуден өту күндерін, уақытын өзі алдын ала таңдай алады. Салалық деп осы ретте сұрақ туындайды. Салалық бағыттар дегеніміз олар қалай анықталады жалпы мысалы? Салалық бағыттар дегеніміз, яғни жаңа айтып отырмын ғой, арнайы кадр комиссиясы бар деп іріктейді деп. Міне арнайы кадр комиссиясы жаңағы өңіріміздегі әлеуметтік экономикалық жағдайды және өңірдегі басымды мәселелерді зерттей келе осы соның нәтижесі бойынша салаларды белгілейді. Мысалы, бұл біздің өңірде бұл біріншіден бұл өнеркәсіп және өндіріс саласы, экономика және қаржы саласы, әлеуметтік сала, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық және инфрақұрылымдық сала, агроөнеркәсіп кешен және жер қатынастары, цифрландыру, экология. Міне осы жеті сала бойынша мұқтаж мамандықтарға біз міне осылай іріктеу жүргізетін боламыз. Түсінікті. Жалпы мысалы үшін мемлекеттік қызметке орналасу үшін оны алған білімі маңызды ма, мысалы үшін міндетті түрде заңгер болу керек пе, әлде басқа саланың да мамандықтарын игеру керек пе? Енді бұл салада жаңа мемлекеттік қызмет білім таңдамайды дейміз біз. Өйткені жаңағы цифрландыру болсын, экология болсын, агроөнеркәсіп кәсіп болсын, әрине оған да заңгер керек, оған да экономист керек, иә. Әр салаға осы мамандықтар кез келген мамандықпен орналасуға болады осы салалар. Сонда түсінгенімше, басқа мысалы үшін экономист мамандығы сіздерге жұмысқа орналасу үшін арнайы тәжірибеден тәлімгерлікті өтетін шығар? Әрине, тәлімгерлік оқыту курсы арнайы таныстырылым ба, әлде жаңағы іріктеуден өткеннен кейін барлық кезеңдерден кейін ең үздік деген жаңағы кандидаттар әрине бізде мемлекеттік басқару академиясында арнайы дайындалу курсынан өткізеді. Қазіргі таңда қандай сала мысалы үшін мемлекеттік қызметке зәру мұқтаж қазір? Қандай сала? Жақсы сұрақ. Қазір бізде тапшылық бұл тұрғын үй коммуналдық шаруашылық инфрақұрылым. Бізде айтуға болады, біз талдау жасаймыз ғой осы тапшылық, кадр тапшылығына. Соның нәтижесінде біз жаңағы құрылыс, инфрақұрылымдық салаларда осындай салалық мамандарды, профильді мамандардың жоқтығы бар. Осы бізде проблемалық сұрақ. Ол соңғы 10 жылда деген болады, бізде ондай мамандықтар 10 жылда осындай тапшылық бар. Ол проблема неліктен туындады? Неліктен жастар сол салаға барғысы келмейді мысалы үшін? Көбісі мемлекеттік қызметкер болды, армандайды, көздейді, мақсат қояды, бірақ неліктен барғысы келмейді дәл сол салаға? Неге барғысы келмейді? Біріншіден бұл жалақы, енді ынталандыратын солшы, бірақ бізде қазір бұл мәселе шешілді, бізде қазір еңбекақы көтерілді, жақсы қазір табысы жақсы. Бұл екіншіден бұл жауапкершілік шығар, мүмкін жауапкершілік алғысы келмейді шығар. Бұл қаладағы мәселе, ал ауылдық жерлерде де мысалы жетіспейтін мамандар бар. Ауылдық жерлерге неге барғысы келмейді? Инфрақұрылымның жоқтығы ма, әлде ауылда тұрғысы келмей ма? Енді жастар қазір кішкене мегаполисқа қарай ұмтылады ғой енді. Қазір біз максималды түрде, масштабты түрде түсіндіру жұмыстарын жүргізудеміз мемлекет қызметке тарту бойынша. Тағы бір айтатын бұл жерде, мысалы мемлекет бұл енді тақырыптан ауысып кетіп баратыр кішкене, яғни мемлекеттік қызметке орналасқысы келген жас маман түлек, ешқандай бір өтілі жоқ, жаңағы тестілеусіз әңгімелесуден өтпей ақ жаңағы мемлекеттік қызметке аудандық, ауылдық маңыздағы төмен тұрған лауазымдарға тағайындалады. Бұл өте керемет мүмкіндік жастарға, түлектерге, жоғары оқу орындарының түлектеріне. Бұл жай түлектер емес әрине, бұл яғни GPA 3.33-тен төмен емес,
үздік жоғары оқу орындарының түлектері. Грантпен, грантпен аяқтаған үздік түлектер. Міне осы кісілерде мемлекеттік қызметке іріктеусіз тағайындау мүмкіндігі бар. Міне біз жастарға қазір мысалы 2020 жылы осы жаңа нормамен біз жоғары оқу орнының грант иегерлері, түлектері 3.33-тен кем емес көрсеткіштері 10 түлек мемлекеттік қызметке іріктеусіз. Бұл да тамаша жастарға деген мүмкіндік. Орналасты. Орналасты. Биыл да міне 3 адам бізде. Төменгі лауазым болғанмен дегенмен біртіндеп өсе береді ғой. Біздің негізгі мемлекеттік қызмет негізгі позициясы, негізгі принципі бұл позициялық жылжуда ілгерілеу. Яғни төменгі лауазымнан жоғары лауазымға дейін. Бұдан оның сыртында биыл осы 2023-тен бастап позициялық ілгерілеумен қоса жаңағы гибридтік модельге көштік. Гибридтік модель дегеніміз, яғни жаңағы іріктеусіз мемлекеттік басшылық лауазымдарға сырттан, яғни жеке сектордан, квази мемлекеттік сектордан жаңағы бәсекеге қабілетті мамандарды тарту. Міне осындай міне гибридтік модельді қоса осылай бізде қазір. Мемлекеттік қызмет деген сөзді мынадай үш сөзбен сипаттасақ бола ма? Мемлекеттік қызмет ол міндет, мансап, мүмкіндік десек келе ма жалпы? Жоқ, бұл жерде айтқым келетіні ең бастысы патриоттық деп айтуға болады. Өйткені қазір жастар неге мемлекет басшысы осы жастарға көңіл, талантты жастарға көңіл бөлуде? Өйткені бұл біздің болашағымыз. Біздің мемлекетіміздің болашағы. Егер біз жаңағы дамыған елдердің қатарында жүрейік десек, яғни осы талантты жастар арқасында ғой. Яғни бұл біз енді үгіт бұл енді барлық жобалар, яғни мемлекетке қызметке керексіңдер сіздер, талантты жастар керексіздер, біз сіздерге мұқтажбыз деп айтып отырмыз. Яғни сіздер мемлекеттік қызметке келіңіздер, өздеріңіздің жаңағы армандаған бір жобаларың болса, мақсаттарың, армандарың болса, соны осы тек осы іске асырып мемлекеттік басқаруда және осы елім, өнерім, жерім деген азаматтарды тарту. Бірінші осы патриотизм бірінші. Екіншіден, яғни мансаптық, яғни осы жаңағы мемлекеттік қызметке келген талантты жастар, яғни талантты мамандар елдің ауқатын жақсартып отырып, өзінің де ауқатын жақсартады ғой, міне. Осындай үгіт. Бірінші кезекте ел жастарға үміт артып отыр дейсіз ғой. Иә, ел мұқтаж азаматтарға. Алғашқы тақырыбымызға оралатын болсақ, жаңағы мысал үшін үміткерлер платформаға тіркеліп, құжаттарын жүктеді делік. Әрі қарай қандай іс-шаралар жүзеге асады? Яғни құжаттарын жаңағы тіркегеннен кейін үміткерлер екінші кезеңге көшеді. Бұл заңнаманы білу және жеке қасиеттерін бағалау. Тестілеу Қазақстан президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясының және оның филиалдарын тестілеу залдарында өтеді. Ал Қостанай облысында бізде екі тестілеу залы бар. Бұл жаңағы Қостанай қаласында Ахмет Байтұрсынов көшесі 67 мекенжайында орналасқан тестілеу залы және Арқалық қаласында Абай көшесі 29 мекенжайында орналасқан. Міне осы тестілеу залда өтеді. Заңнамаға білуге жаңағы екінші кезеңнің бірінші блогы, яғни бұл заңнаманы білуге тестілеу. Бұл төрт заңды қамтиды. Біріншісі бұл Қазақстан Республикасының конституциясы, екінші Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет туралы заңы, үшінші заң бұл сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы заң. Төртінші заңнама Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызметшісін әдеп кодексі. Міне осы төрт заң бойынша білімі тексерілетін болады. Тестілеу үшін үміткерлерге 55 минут беріледі. Ал екінші кезең бірінші блогы 5-9 сәуір аралығында өтетін болады. Ал жеке қасиеттерді бағалауға арналған тестілеу, яғни екінші блоктың екінші
сынамасы бұл. Бұл жерде, яғни, мемлекеттік, жаңағы заңнамадан ең жоғары балл алып, алған жаңағы кандидаттар, жаңағы осы жеке қасиеттерді бағалау блогына өтеді, кезеңіне өтеді. Бұнда, яғни, жеке қасиеттер дегеніміз, яғни, бастамашылдық, коммуникативтік, аналитикалық қабілеті, ұйымшылдық, стратегиялық ойлау, көшбасшылық, этика және сапаға бағдарлану, сыбайлас жемқорлыққа төзбеушілік сияқты қасиеттері бағаланатын болады. Мұнда айту керек, үміткерлер тілді өзі таңдайды, қазақша ма, орысша ма, өзіне ыңғайлы. Және әр кезеңнің өту күні мен уақытын өзі белгіленетін болады. Үміткер екінші кезеңнен толық өтті дейік. Осы ретте құзыреттілікті бағалаудан өтеді. Бұл қалай жүзеге асады? Құзыреттік бағалау Астана қаласында Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясының базасында офлайн түрде өтеді. Бұл 22 сәуірден 7 маусым аралығында. Конкурсқа қатысу шығыстарын, бұл жерде айта өтетін, осы конкурсқа қатысатын шығыстар, яғни жол, пәтер жалдау деген сияқты шығыстар кандидаттар өз қаражат есебінен жүргізеді. Бұл кезең кандидаттардың мінез-құлық индикаторларын жиынтық арқылы белгілі бір құзыреттерді анықтауға және бағалауға бағытталған. Бұнда, яғни, ассесмент орталығы екі кезеңде өткізеді. Біріншісі жаңағы топпен жұмыс, келесі ол жеке жұмыс. Нәтижесінде осалық нәтижелер бойынша әрбір кандидатқа қысқаша есептер қалыптастырылады. Олар кандидаттардың жеке кабинетіне орналастырылады. Осы кезеңдерден өткен ассесмент центрдағы тапсырмаларға орындауға 6-8 сағатта беріледі. Жалпы осы іріктеудің соңғы кезеңі дегеніміз қайсы? Оған не кіреді? Соңғы кезең бұл жаңағы кадр комиссиясында дейді, бұл облыстық кадрлық комиссияның жаңағы құрылымдық сұхбаттан өтеді. Ол кандидат таңдаған салалық бағытқа сәйкес жоба әзірлейді, сол жобаны жаңағы осы сұхбатта ұсынап презентациялатын болады. Яғни бұл этапқа, бұл кезеңге 23-тен аспайтын кандидат жіберіледі. Презентация 5 слайдтан тұрады. Осы 5 слайдта өзінің жаңағы идеясын, өзінің жобасын өзін презентациялау керек осы 5 слайдта. Презентация барысында кандидат өзінің ұсынған идеяны, мәні, мақсаттары, оны іске асыру кезеңдерін, және іске асыру барысында пайда болатын проблемалар, сұрақтар, және сонда қандай нәтижеге қол жеткізетін бәрін осы қамту керек осыны. Яғни презентацияға 5 минут уақыт беріледі. Осы 5 минутта осы бәрін жаңағы тақырыпты толық ашу керек. Ал комиссия кандидаттарды келесі критерийлер бойынша бағалайтын болады. Бұл аналитика, жаңағы білім тереңдігі, қарым-қатынас дағдылары. Іріктеудің ашықтығын қамтамасыз үшін бұл құрылымдық сұхбат жүргізу кезеңінде өңірлік резерге қоғамдық бірлестіктердің, үкіметтік емес ұйымдар, бұқаралық ақпарат құралдары, және жеке сектордан ба, квази сектордан сарапшылар тартылуы мүмкін. Түсінікті. Үміткерлерді іріктейтін комиссияның құрамына кімдер кіреді? Қандай мамандардан жасақталған жалпы комиссияға қатысты? Мен басында айтып кеттім, бұнда облыс әкімі құрамында, жаңағы облыстық мәслихат төрағасы және біздің департамент басшысы Ерлан Аманқұлов Салықбаев және ревизиялық комиссияның төрағасы міне осы 5 адамнан құралған. Осы кісілер бағалайтын болады. Түсінікті. Жаңа өзіңіз айттыңыз, 1 наурыздан 31 наурызға шейін жаңа құжат қабылдап жүреді деп, иә? Осы уақытқа шейін, мысалы үшін қазір наурыздың 1 ортасына келіп қалдық, ортасына деген.
Осы екі жеті, екі апта аралығында қанша үміткер құжат тапсырды өзі де? Қазір бізде өндеуде 100 өтінім бар. Біз қазір 100 өтінімді өндеп жатырмыз. Екі аптада міне 100 талантты жастар. Облыс көлемінде. Өзі ниетін білдірді. Иә, облыс көлемінде. Өңір көлемінде осы. Айдын аяғына шейін тағы да осыны жасай көбеюі мүмкін дейсіз ғой. Иә. Енді талап бар. Резервке алынған үміткерлердің, жас мамандардың алдында қандай мүмкіндіктер ашылады деп ойлайсыз? Енді өңірлік резервке алынған резервшілер жаңағы сайланатын лауазымдарды айтпағанда, қоспағанда БКО корпусының әкімшілік мемлекеттік лауазымдарына тағайындалатын болады. Өңірлік резервте 2 жыл тұрады. Бұл жерде айтып өтетіні, бұл резервке мен өттім, автомат түрде мен жоғары лауазымдарға орналасам деген мында ондай жоқ, енді талапқа сай өзі жылжитын болады. Лауазымдар ұсынылатын болады. Дұрыс түсінсем, 2 жыл ғана резервте 2 жыл тұрады. Бақытгүл ханым, сондай өздеріңіздің департаменттеріңізде қандай тағы жаңа жобалар жүзеге асып жатыр? Қандай шаралар атқарылды? Тағы бір енді бір жаңалық деп айтуға болады, иә. Өздеріңіз білесіз бе, мүмкін естіп жатсыз, мемлекеттік қызметке орналасу белгілі бір конкурстық кезеңдерден өту керек, иә. Міне, сол конкурстық кезеңдердің бірі бұл жалпы конкурс. Жалпы конкурс дегенім, иә, кез келген мемлекеттік әкімшілік лауазымға Қазақстан Республикасының кез келген азаматы ниет біліп, жаңағы конкурстарға қатыса алады, иә, орналаса алады. Бұл жерде осы конкурстық іріктеу қағидалары түбінен алгоритмі, ережесі толығымен өзгереді. Яғни бұл пилот қазіргі таңда пилоттық режимде онлайн түрде іріктеу. Яғни бұнда жалпы конкурс, енді біз айтып отырмыз, жалпы конкурсқа жаңағы кандидаттар кез келген лауазымға жалпы конкурс арқылы жаңағы 5 күн күтеді құжаттарды, 7 күн күтеді құжаттарды қабылдайды. Осы кадрлық комиссия оны құжаттарын қабылдайды, оны комиссияға ұсынады, қарау үшін, әңгімелесуден өткізу үшін дейді. Енді бұл онлайн іріктеуде жалпы конкурсқа енді бұнда адами фактор болмайды. Бізде мемлекеттік органдар мемлекет е-қызмет ықпалдастырған аппараттық жүйесімен жұмыс жасайды. Мұнда, яғни, барлық кадрлық мәселелер қамтылған, соның ішінде жаңағы конкурстық мемлекеттік қызметке конкурстық іріктеу. Цифрлық форматта дейсіз ғой. Иә, цифрлық, яғни бүкіл процедура, иә, жаңағы процесс цифрландырылды. Бұл жерде айтып өтетініміз, е-қызмет жүйесі жаңағы осылай мемлекеттік орган конкурс, міне мынандай бос лауазым деп конкурс жариялайды, кандидаттар е-қызмет порталында тіркеледі, тіркеліп бүкіл құжаттарын енгізеді жаңағы, иә, содан кейін өзіне лайықты лауазымын табады, бос лауазым, содан кейін бұл бәрі онлайн. Бұл жерде тағы айтып өтетінім, әлемнің кез келген локациясынан онлайн түрде қатысады. Яғни бұл адами фактор жоқ. Яғни жаңағы жүйе өзі жаңағы құжаттарын, жаңағы біліктілік талаптарға сәйкес келе ме, келмей ме, білімі бойынша, жаңағы еңбек өтілі бойынша. Сосын жаңағы жүйе өзі жаңағы кандидаттарды тексеріп, келесі кезден жаңағы тестілеуге жібереді. Автоматты түрде жүзеге асады. Автоматты түрде жүзеге. Бәрі де автоматты тестілеу деген жаңағы әңгімелесу бәрі автоматты түрде. Жаңағы е-қызмет жүйесі әр кезен бойынша өзінің кезендері бар, оны толығырақ енді департаментқа жүгініп айтқан. Енді осы әр кезенін айтайын деген, әр кезені тестілеу, сұхбат бәрі онлайн түрде. Жүйе өзі ең үш үздік кандидатты таңдап әңгімелесуге жібереді. Бұнда бәрі бұғатталған.
сіз мысалы комиссия құрамы болсаңыз, немесе кадр жұмыскер, қызметкер болсаңыз, сіз көрмейсіз бұл. Анонимді түрде. Иә, сіз көрмейсіз бұл жаңа Оспанов па или там Искендиров па, оны көрмейсіз. Тек қана өзінің идентификациялық коды бар, сонымен ғана тек қана жаңағы соңғы кезең, өзі үш кезең ғой, сол әңгімелесуге келген кезде ғана көреді кандидаттарды, бұғатталған. Бұл әр кезеңі, әр этапы жаңағы прокторинг жүйесі арқылы қадағаланады. Яғни бәрі ашық, бәрі қол жетімді. Яғни бұрынғыда енді таныстық деген болмайды. Сыбайлас жемқорлыққа жол жоқ. Жол жоқ деген жерде. Бұл жерде толық процедурасы осылай оңтайландырған. Жалпы енді мемлекеттік қызметте түрлі жобалар жүзеге асып жатыр ғой. Осы ретте кадр мәселесі бойынша жас мемлекеттік қызметші мектебі деген жұмыс істейді сіздерде. Соның жемісі туралы айтып көрсеңіз. Бұл жоба негізі 2018 жылдан бастап жүзеге асуда. Осы 2023 жылы біз осы өңіріміздің жоғары оқу орындарынан, орта арнаулы оқу орындарынан 30-ға жоқ өтініш түсті. Міне, біз 30 осы жас студенттерді іріктеп жаңағы оқытудан өткіздік және құзыреттерін дамыту үшін белгілі бірді жаңағы филиал мемлекеттік басқару академиясының филиалында оқытудан өтті. Қазір оқытуларын аяқтады 30 студент, және қазір біз оларға тәжірибеден өту, практикадан өту ұйымдастырып жатырмыз мемлекеттік органда тәжірибеден өтуде. Соңғы кезеңі бұл жаңа тестілеуге дайындаймыз біз, тестілеуден өткізіп, яғни әрі қарай бірге жұмысқа орналасуға бағыттайтын боламыз. Тестілеуден өтті, тәжірибеден өтті, барлығы өтті кезеңдерден. Енді жұмысқа кіріскен кезде, дегенмен жас маман ғой, оларға тәлімгерлер қарастырылған ба? Әрине, мемлекеттік қызметке келген алғаш рет түскен мамандар үшін тәлімгерлік жаңағы адаптация дейді ғой, бейімделу кезеңі белгіленеді. Осы бейімделу уақытында тәлімгерлер бекіледі. Бұл тәлімгерлер жаңағы еңбек енді тәжірибесі мол, жаңағы еңбек өтілі, қызметте енді тиімді, ең тиімді мемлекеттік қызметкерлер тәлімгерлерінде осы көмектеседі. Бейімдел үш ай уақытта осы мемлекеттік қызметтегі негізгі бастапқы бағыттарды беріп жаңағы бейімделуге көмектеседі. Осы жас мемлекеттік қызметші мектебі мен HR жобасының айырмашылығы неде мысалы үшін? Жақында форум өтті ғой сіздерде. HR дегеніміз енді бұл HR деген енді бұл өте кен тақырып, бұл енді кадр жұмысы, толығымен жаңағы рекрутинг, жаңағы жылжыту, дамыту, бұның ішіне бәрі кіреді. Енді ал жас мемлекетші деген бұл енді бұл жас мамандарды ынталандыру үшін, яғни мемлекеттік қызметке жалпы осы университеттің қабырғасында өзін кәсібін таңдау мүмкіндік береміз. Көрсін өзін келіп, мемлекеттік орган дегеніміз не, қандай мында адамдар жұмыс жасайды, жұмысы қандай. Демек, танысу кезеңінде бастапқы ақпарат береміз. Таныстыру кезеңінде мамандығын таңдауға мүмкіндік береміз. Түсінікті. Кәсібін таңдауға. Бақытгүл ханым, енді жалпы біздің эфирдің уақыты өз мәресіне жетіп қалды. Осы ретте сіз өңірлік кадрлық резервке құжат тапсырғысы келетін, жалпы мемлекеттік қызметке кіруді жоспарлап отырған үміткерлерге, жастарға қандай ақыл кеңес берер едіңіз? Жаңа мен айттым ғой, мемлекеттік аппарат, мемлекет талантты жастарға мұқтаж. Міне, егер талантты жастар көріп отырса, мемлекет сізге үміт артуда. Бұнда жауапкершіліктен қорықпау керек. Жауапкершілікпен қорықпай, белсенді өзінің позициясын, өзінің арманын белсенді жүзеге асыру. Енді
мемлекеттік қызмет қызметте өзін елін, өнерін, ауылын көркейтуге, иә, бір атсалысу, тікелей атсалысу қаша шақырамыз. Жас мамандардың келуімен мемлекеттік қызметке жаңа Қазақстан құруымыз, құруға мүмкіндік арта ма? Мүмкіндік әрине артады. Бұл өйткені жаңа көзқарас. Бұл деген жаңағы қазір айтып отырмыз ғой, бізде көбінен енді көңіл толмайды, иә, көбінің мемлекеттік қызметке деген сияқты, иә. Мында енді жастарға сол мүмкіндік беріп тұр ғой. Соны бәрін түзету, пайдалану, өз үлесін қосу деген сияқты елдің көркендеуіне. Бақытгүл Балдабайқызы, сіздің студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге көптен көп рахмет. Алдағы жұмыстарыңызға тек табыс тілейміз. Талантты, дамуға құштар мемлекеттік жас қызметкерлер көп болсын дейміз. Ардақты ағайым, бізге берген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.